Шымкент қаласының тұрғындарына қасиетті Рамазан айында 88 мешіт рухани қызмет көрсетеді. Оның ішінде 33 мінажат үйінде қатым Құран оқылады. Одан бөлек ораза ұстаған азаматтарға ауызашар мен балғындарға Рамазан тәттісі де таратылмақ. Сондай-ақ 30 күн бойы 500-ден астам мұқтаж және көпбалалы отбасыға азық-түлік себеттері беріледі. İmamdar қауымы сауаптар еселеніп, береке артатын қасиетті айда кәсіпкерлерді игі істер мен ізгі амалдар жасауға шақырып отыр. Қайырымдылық шараларына еріктілер де қолдау көрсетіп, шаңырағынан шығуға мүмкіндігі жоқ жандарға Рамазан қоржынын жеткізіп беруге атсалысуда. Шымкент қаласының әкімдігімен біргелесіп, 500 отбасыға Рамазан қоржынын таратып жатырмыз. Енді былтырғы жылдар өздеріңізге берілі пандемия болғандықтан, мешіттер жабық болғандықтан, мешіттің айналасындағы асханада немесе мешітке келу жамағаттарға біз ауызашар бере алмаған болатынбыз. Биыл қасиетті Рамазан айында әр мешіттің жаңағы айтылып өткен 66 мешіттің жанында ең азы 100 адамға дейін ауызашар беріледі. Мұсылман адам болғаннан кейін кез келген бай бағлан осы Рамазан айында ораза ұстаған кезде сол кедейдің күйін кешеді. Жүрегінде мұқтаждарға деген жанашырлығы, жомарттығы оянады. Міне осындай уақыттарда барлық қаламыздың кәсіпкерлерін біз осы қаламыздың әкімшілігі бастаған қайырымды іс-шараға қосылуға шақырамыз. İnşallah бұл тек қана бір күнмен емес, қасиетті Рамазан айының 30 күнін толық жалғасады иншалла. Міне осы қасиетті Рамазан айында біз мүмкіндігімізше пайдаланып, бұл Алланың берген үлкен нығметін пайдаланып, осында үлкен кең сауаптарға ие болуымыз керек. Себебі пайғамбарымыз айтады, қасиетті Рамазан айында әрбір жақсы істеген амал 10 еседен 700 есеге дейін одан да жоғары еселенеді деген екен. Сол себептен қасиетті Рамазан айында біз осында үлкен қайырымды істерді мұқтаждардың әлеуметтік жағдай төмен отбасыларға көмектесіп, иншалла өзіміздің мұсылманшылығымызды көрсетуіміз керек.